Бүгін Атыраудағы Петротехник колледжінде мұнай-газ өндіру саласына мамандар даярлайтын мамандық бойынша базалық білім алу жобасы жұмысын бастады. Мұны Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы мен Кәсіпқор коммерциялық емес акционерлік қоғамы бірігіп іске асыруда. Осы оқу бағдарламасы аясында дайындық курстарына қабылданған талапкерлер бүгін студенттік билеттерін қолдарына алды. Қазмұнайгаз компаниясының демеушілік және қайырымдылық бағдарламасы аясында тұңғыш рет жүзеге асырылған жоба бойынша 50 бала білім алмақ. Бұлар компанияның еншілес мекемелерінде істейтін жұмысшылардың балалары және әл-ауқаты төмен отбасылар мен жетімдер үйінде тәрбие алған жастар. Жалпы бұл колледждің талабы жоғары болғаннан кейін әр бала бұл колледжге түсе алмайды. Сондықтан енді осы мамандыққа кіріспе деген дайындық курстарын жасадық. Осы дайындық курстарын аясында енді нәтиже көрсеткен балалар ары қарай колледжге түсіп, сосын енді біздің кадрлық резервке кіретін болады. Колледждегі халықаралық оқу бағдарламасына сәйкес мұнда физика, химия және математика пәндері мамандыққа сай тереңдетіле оқытылады. Тағы бір ерекшелігі сабақ тек ағылшын тілінде жүреді. Қазмұнайгазда әкем жұмыс жасайды. Осы әкемнің сенімін ақтап, соның ізін жалғастырғым келеді. Осы колледжге түскеніме мен өте қуаныштымын. Және де осыны жақсы маман иесі болып шығуыма өзіме мақсат қылып қойдым. Аталған колледждің құрал жабдықтары мен техникалық базасы әлемдегі өзі деңгейлес кез келген оқу орнымен бәсекеге түсе алады. Ал бағдарламаны шетелдік әріптестерімізбен бірлесіп жасап отырмыз. Өйткені мұнай-газ саласына өте көптеген жаңа технологияларға енді. Соның бәрін сол дүниежүзілік деңгейде оқыту үшін бағдарламаны осы әріптестермен бірлесіп жасадық. Мамандық бойынша базалық білім алу жобасына қатысушы оқушылар батыс аймақтармен қатар оңтүстік және шығыс облыстардан тартылған. Бүгін студенттік билеттері қолына тиген талапкерлер бұйыртса енді 4 жылдан соң біліміне біліктілігі сай жас маман болып шығады. Бекен Әли Рахым, Әзілхан Уахитов, Амантай Матенов, Атырау.